Сәлем, қыздар! Бүгін етке арналған қамырдың рецептімен бөлісетін боламын. Суға дұз, жұмыртқа, сұйық май, альбуминді салып, дұз жақсылап ергенше, альбумин тарқағанша жақсылап араластырамыз. Су міндетті түрде салқын болу керек. Альбуминді қамырды егер морозильникте сақтап қоятын болсаңыз, сол кезде ғана саласыз. Ал егер бірден илеп қайнататын болсаңыз, онда альбуминді қоспайсыз. Осы сұйық массаның барлығын ұнға құйып, видеодағыдай жұмсақ қамыр илейміз. Толық илегеннен кейін пакетке салып, 30 минут бөлме температурасында ұстаймыз. Сосын екіге бөліп, қамырды жаюға кірсеміз. Екінші қамырды пакетке салып қоямыз. Қамырды жайғанда үстінен шамалы ұн сеуіп, шетінен оқтаумен жайып отырамыз. Аса қатты күш салмай жайып шығамыз. Бұл жайманы морозильникте 3 айға дейін сақтауға болады. Тағамға пайдаланар алдында 30 минут бұрын шығарған абзал және бөлме температурасында қалдырасыз. Ал ыстық ыдыстың үстінде немесе микротолқынды пеште ерітпейміз. Құрметті көрермен, егер де осы видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз.